Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına kut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Assalamu alaikum, qalın elim qazağım. 2006 жылы қаза тапқан Алтынбек Сәрсенбайұлының ағасы Рысбек Сәрсенбайдың үстінен қылмыстық іс қозғалды. Енді оны халық қорғамаса, інісінің тағдыры күтіп тұр. Тоқаев өзінің тіпті қалмақ шалдан да асып түсетін диктатор екенін дәлелдеді. Бұл туралы Рысбек жазған хатында хабарлайды. Халқым, халық үшін шырылдаған Рысбек ағамызды қорғауымыз керек десеңіз, лайк басыңыз. Айта кетейік, Рысбек Сәрсенбай қазіргі оппозицияда өте үлкен, салмақты, құрметті адам. Ол халық мәжілісінің төрағасы. Ол соңғы күндері біздің арнамыз деп әріптестеріміздің көмегімен көбірек халыққа үндеу жасап, билікке ашық қарсы шыққан. Енді оны Тоқаев өлтіргелі жатыр. Халық парламентінің мүшесі Рысбек Сәрсенбайұлының үстінен бейбіт жиын өткізу тәртібін бұзу. 488-ші бап, 7-ші бөлік, бабы бойынша хаттама толтырылды. Іс сотқа жолданды делінген хабарламада. Еске салсақ, бұған дейін қоғам белсенділері Мұхтар Тайжан мен Әлінұр Ильяшев, журналист Лұқпан Ахмедияров қамауға алынды. Вагнер тобы және Орталық Азия тұрғындары. Ресей Украинаға басып кіргеннен кейін 2022 жылғы наурыздан бастап Вагнер тобы белсенді түрде адам жинай бастады. Пригожин Ресей түрмелерін аралап, жазасын өтеп жатқандарды Украинада соғысуға шақырды. Келіскендерді түрмеден босатып, ақша төлейміз деп қызықтырды. Ақш барлау қызметі Украинадағы Вагнер әскерінің саны 50 мыңға жуықтайтынын, олардың 90% түзеу колонияларынан алынғандар екенін, арасында ауыр қылмыс жасаған қылмыскерлер барын айтқан. Вагнер тобының жарнамасы Орталық Азияны да айналып өтпеді. Біздің тәжік, өзбек, қырғыз достарымыз Украинада Ресей түрмелерінен жиналған адамдар қырылып жатқанын жазды. Азоди радиосы, тәжік редакциясы, қаза тапқан азаматтар қатарында 20 тәжік барын анықтаған. Жалдамалы әскер жинау күштеп жүргізілген кездерде болды. Вагнерге ғана емес, Ресей әскеріне адамдарды, оның ішінде Орталық Азия азаматтарын алдап, қорқытып үркітіп тартып жатыр деген ақпарат тараған. Әскерге адам жинау науқаны Орталық Азияда да астыртын хабарландырулар арқылы жүрген. Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік комитеті Вагнер қатарында соғысып жүрген қазақстандықтар туралы ақпарат бермеді. Комитет бұл деректерді шектеулі ақпаратқа жатқызады. Бірақ Украинада майданда жүрген адамдар бары сөзсіз. Ара тұра олар туралы хабарлар шығып тұрады. Ақпанда біздің арнамыз Ресей үшін соғысуға кетіп, майданда қаза тапқан қарағандылық екі азамат туралы видео түсірген. Туыстары олардың ерікті түрде соғысқа баруын ақша табу үшін және идеологиялық көзқарасына байланысты деп түсіндіреді. 2023 жылы наурызда Вагнер жауынгерлері жерленген зираттардан ақпарат жинап жүрген краснодарлық белсенді Виталий Ватановский Қазақстаннан да туысыңыз деп хабарласқандар барын мәлімдеді. Оның айтуынша, әлгі адамдар аты жөнін атамады. Белсендіге жазған кісі Ватановскийдің Telegram-дағы арнасына зират басынан жарияланған суреттерден жақын адамы туралы ақпарат көріп қалғанын айтқан. Ол мәйітті Қазақстанға қалай алдыруға болатынын сұраған. Кейін әлгі жазғандарын өшіріп тастаған. Сәуірдің басында Ватановский күш құрылымдары қысым көрсеткеннен кейін Ресейден кетуге мәжбүр болғанын айтқан. Аноним ақпарат көздері бізге солтүстіктегі Ресеймен шекаралас өңірлерде Вагнер тобына қосылып, Бахмут түбінде қаза тапты делінген бірнеше адам туралы ақпарат берді. Баварецтен жұмысқа келдім. Статистикаға сәйкес Қазақстанда Google-дан Вагнер тобы туралы ақпаратты көбіне солтүстік Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Ақмола және Шығыс Қазақстан облысынан желі қолданушылар іздейді. Биыл ақпанда Вагнер тобына шақыру офлайн жүре бастады. Байқоңыр қаласының ресейлік әкімшілігі Украинаға соғысқа баруға келіскен адамдарға 260 мың рубль көлеміндегі бір реттік төлем беріледі деген қаулы шығарды. Құжатта бұл ақша Байқоңыр қаласында тұратын Украина, Донецк Халық Республикасы, Луганск Халық Республикасы, Запорожье және Херсон облыстарында ерікті түрде арнайы әскери операцияға қатысып, әскери қызмет атқару бойынша келісімшартқа отырған азаматтардың әлеуметтік қорғалу деңгейін көтеру мақсатында берілетіні жазылған. Донецк Халық Республикасы, Луганск Халық Республикасы, Украинаның шығысындағы өзін-өзі жариялап алған сепаратистік құрылымдар рет. Байқоңыр кешеніндегі Қазақстан президентінің арнайы өкілдігі. Әлеуметтік желіде қала тұрғындарына соғысқа қатысқан үшін ақша төлейміз деген жалған ақпарат тарап жатыр деп мәлімдеді. Қазақстан бұл хабарландыруды Ресей азаматтарына арналған үшін ғана жалған деп отыр.
Kazakstan'da Wagner tobuna kalay kosuluğa bolatını tepiştip yazılgan akbaratı internetten onay tabuğa boladı. Әлеуметтік желілер мен мессенджерлердегі арналарда осындай хабарландырулар өріп жүр. Мұндай топтардың админдерімен байланысқа шықсаңыз, кандидаттарға қандай талап қойылатыны, әскери топқа қалай қосылуға болатыны жөнінде жазбаша және аудио түріндегі нұсқаулық келеді. Осы ақпаратқа қарағанда Вагнер тобы Еуроодақ, НАТО мен Украинадан басқа кез келген елден әскер жинайды. Ал Қазақстанда жалдамалы әскер қатарын толықтырумен кемі 2 адам айналса, кандидаттардан қазақстандық кей зертханаларда жасалған медициналық сараптама қорытындысымен біраз құжат сұралады. Топқа қосылуға ынта білдірген адамның жасы, мамандығы, бұрын сотталған сотталмағаны, түрмеде отырған болса, қандай қылмыс үшін жаза өтегені маңызды. Одан басқа да мән беретін дүниелер бар. Талапқа сай келген адамға әлеуметтік желідегі парақшасын өшіріп, Ресейдің Краснодар қаласынан 40 шақырым жердегі Вагнер базасына келуді тапсырады. Ол адамға өзімен бірге сөйлесуге ғана жарайтын ескі телефон алуға болады. Бұл процесс жұмысқа тұрғызу, ал соғысқа жіберу 6 ай не одан көп уақытқа созылатын сапар деп аталады. Ресей жағында соғысуға келіскендерге жол көлік шығыны, жалақы, сияқы, тұратын жердің ақысы төленеді. Компания тарапынан әскери жабдық беріледі. Бақылау өткізу пунктінде полигонға кіретін орталық қақпа, сарбаздардан пионер лагеріне қалай барамын деп сұрайсыз. Ал Казар ауылының жанындағы бақылау өткізу пунктінде Баварецтен жұмысқа тұруға келдім дейсіз. Хабарламада осылай жазылған. Осыдан кейін жұмысқа шақырған адаммен байланыс үзіледі. Әңгімені ары қарай жалғастыру үшін кандидат телефон нөмірі мен жеке деректерін жіберуі керек. Админ: Қазақстанда соғысқа барғаным үшін түрмеге отырғызбай ма деген сұраққа жауап бермейді. Қылмыс пен жаза. Бірақ бұл сұраққа жауап табу қиын емес. Қазақстанның қылмыстық кодексінде 170-ші бап бар. Онда жалдамалы әскер қатарына қосылу, осындай топтарға адам жинау, материалдық көмек беру және оларды оқыту қылмыс болып есептеледі деп жазылған. Ондай қылмыс жасаған адамды 12 жылға дейінгі мерзімге бостандығынан айырып, мүлкін тәркілейді. Ал егер жағдайын ауырлататын себептер болса, ол адам азаматтығынан айырылып, өмір бойына түрмеге қамалуы мүмкін. Ұлттық қауіпсіздік комитеті біздің Вагнер тобының қызметіне байланысты сұрағымызға берген жауабында 172-ші бапты шетелдегі қарулы қақтығыстарға қатысу атады. Бұл бапқа сәйкес Қазақстан азаматы жалдамалы әскер қатарына қосылмай, өз бетінше шетелдегі әскери қақтығысқа қатысса, 9 жылға дейін түрме жазасы берілуі мүмкін. Қазақстанда шетелдегі қарулы қақтығыстарға қатысқаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тарту 2014 жылы Украинаның Донецк және Луганск облыстарында соғыс басталғаннан кейін енгізілді. Ашық дерек көздерден алынған ақпаратқа қарағанда, кейінгі жылдары елде жалдамалы әскер қатарында соғысқан үшін ешкім жауапқа тартылмаған. Бірақ шетелдегі әскери қақтығысқа қатысу бабы бірнеше рет қолданылды. Бас прокуратураның құқықтық статистика және арнайы есеп комитетінің дерегінше 2015 жылы 172-ші бап бойынша 15 қазақстандық жауапқа тартылған. Комитет оларға шығарылған үкімдегі нақты жаза мерзімін хабарламады рет. 10 азамат 1 жылдан 3 жылға дейін, 4-еуі 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылған. Бір адамға шартты жаза берілген. 2019 жылы 3 азамат сотталған. Біреуі 8 жылдан 10 жылға дейін, екіншісі 5 жылдан 8 жылға дейін, үшіншісі 1 жылдан 3 жылға дейін бостандығынан айырылды. 2021 жылы шетелдегі қарулы қақтығысқа қатысқан үшін бір адам істі болды. Оған жаза ретінде заңнамада белгіленгеннен де аз мерзім берілді.